Ассаламу алейкум рахматулла баракат. Алла тағала отырысымызды екі дүниеміз үшін пайдалы етсін. Сіздер мен біздер бұл ақылымыздың көптігінен емес, бұл Алланың қалауымен мешіттің айналасында сұхбаттасып отырмыз. Қазір сіздер мен біздер қатар не бір жігіттер ойынханаларда жүр, не бір жігіттер тепсе темір жөтін жігіттер ауруханада жатыр. Бәрі Алланың қалауымен болып жатқан нәрсе, тек қана бірақ нәрсе ниет. Омар радиаллаһу анһуның айтқан сөзі бар ғой, пайғамбар саласам былай айтқан дейді: «Иннамәл амалу бинният», адамның ниеті амалынан да күшті деп. Сіз бір жақсы жаққа қарай ниеттеніз, Алла сауап жазады, орындайсыз, 700-ге шейін көбейтеді. Енді өзіміздің енді қазір намаз оқитын жігіттермен көбірек араласып жүрміз ғой. Тақуалық деген нәрсені бізде дұрыс түсіне алмай жатырмыз. Тақуалық бізде көп Құран жаттаса тақуалық деп ойлайды, көп намаз оқыса тақуалық деп ойлайды, көп хадис жаттаса тақуалық деп ойлайды. Жоқ, тақуалық бұл ана үлкен амалдарды орындау емес. Тақуалық, мысалы тақуалық деген Алладан қорқу ма негізгісі? «Ваттақуллах» деп айтады Алла тағала Құранда, иә, Алладан қорқыңдар. Тақуалық деген Алладан қорқу дейді. Үлкен күнәларда тақуалықты бәрі жасайды, мысалы арақтан қайту деген кезде бәрі, намаз оқыса да оқымаса да. Ал жалпы Құдайдан қорқу дейтін болса, ол тақуалық емес. Құдайдан кәпірлер де қорқады. Алла тағала Құранда айтпай ма, біз оларды теңізге шығарамыз дейді. Олардың кемелерін толқындармен ұрған кезде олар «Я Раббым» деп айқайлайды дейді. Біз оларды құтқарып аман есен жағаға шығарған кезде бізді аталарымыз қорғап қалды деп айта салады дейді да. Сөйтсек ағайындар, тақуалық деген майда шүйде нәрсеге мән беру деген сөз екен ғой. Біз хадис жаттаймыз, бірақ біз оған амал етпей тұрып оған тартысуды көбірек бастап кетеміз, байқайсыздар ма? Егер сен мынандай хадис бар ғой, білесің ба деген сияқты ше. Біз оны амал ету үшін емес, кейбір кезде байқасаңыздар тартысу үшін жасайтын сияқты, жаттайтын сияқтымыз. Алла тағала Құранда айтып еді: «Уақимыз сола, инна солата танха анил фахшаи вал мункар». Сіздер намаз оқыңыздар, намаз сіздерді жамандықтан, арсыздықтан, жеркенішті лас істерден қайтарады деген еді. 10 жыл, 15 жыл болды намаз оқып жүргенімізге. Не жерде отырып қой енді қазір, бәріміз нұрланып отырып қой тақуа құсап. Қазір жайлап сыртқа шыққаннан кейін «Еу, сен бергештеш біреуіне, е, да ну» дейді ғой. Ол тақуалық памдаттан кейін ұстай салады ол. Бол, ана жақтан звондайды, ана жарымдар шақырады, ана жақтан жарты бастар шақырады. Бұл тақуалықты ұмытады. «Е, сабыр қылсай» десең, «Е, қай жақтың сабыры қазір» дейді да. «Е, пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәлам хадисі бар емес пе, ашуланған кезде дәрет алыңдар» деген. Мұздай сумен, «Е, бетіңді мұздай сумен жусай», «Е, жоқ, бетім мұздай сумен жусам ашуым басылып қалады менің». Сосын мыналар мені чумо деп ойлап қалады. Болды, тақуалық деген маскамыз шешіліп қалып жатыр ғой. Не үшін біз намаз оқимыз? Бізді намазымыз өзгертпей жатыр. Сөйтсек ағайындар, біз мынау нәрсеге мән береді екенбіз. Бәріміз пайғамбардың сүннетін орындап жүрік. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәлам сүннетін екіге бөлейік. Менде жалпы білім жоқ, тақуалық та жоқ. Біреуге ақыл айту оңай ғой енді. Ең оңай тірлік тамақ жеп отырып біреуге ақыл айту. Үйтпей ақ қойсай, бүйте сай, анда санда еш нәрсе қылмайды дей салу ең оңай нәрсе да. Бірақ сіздерге бір пайдасы тиіп қалар деген ой. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәламның сүннетін екіге бөліп көрейік. Біріншісі амалдағы, құлшылықтағы: Құран оқу, тахаджудқа тұру, дүйсенбі бейсенбі ораза ұстау. Жаңағы мейлі біреулер дұха намазын қалдырмайды, біреулер ауаби намазын қалдырмайтын шығар. Жалпы осындай сүннет, пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәламның орындаған мисуақ қолдану деген сияқты, бұндай сүннеттерді біздің намазхандар өлтіріп жатыр, иә, өлтіреді.
Бұл бізде қалып бара жатқан сүннет емес. Бізде қалып бара жатқан сүннет мұсылманның мұсылманмен болып жатқан мәмілесі. Бізде осы жоқ. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям қияметте таразыға ең ауыр түсетін не деген? Намаз ба, ораза ма, не? Көркем мінез. Бұны біздің жігіттер жаттап алған негізі. Жаттанды сөз, бірақ орындалмайтын сөз. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям Абу Зарға айтады, мен саған екі нәрсе үйретейін дейді. Екі нәрсе үйретейін. Бұл дүниеде жасау жеңіл келеді. Бірақ қияметте таразыға ауыр келеді дейді. Біз бәріміз таразы ауыр болса деп армандап жүрген адамдармыз ғой. Бірінші ұзақ үндемеу дейді. Бізде жоқ ол нәрсе. Ұзақ үндемеу. Ол анау адамдармен отқан кезде сүмірейіп, мылқау құсап отыруды айтып жатқан жоқ. Келген кезде. Анау біреу саған, әу, сүмелек дейді ғой, ана базарда жүрсін. Мысал үшін ғой енді. Әу, әпенді, әу, албасты деп сөйлеп қалу мүмкін де. Сіздің ішіңізден де ответ келе тұр ғой енді. Бізде жаттап алғанбыз ондай сөздерді. Келе жатыр мына жақтан қазір, дырылдатып жіберейін деп тұрсын. Осыны ұстап қала аласың ба? Күшті деген барып анаумен алысып, жығып, болевой тартып, ұйықтатып, оны ол емес күштілер. Осы шығып келе жатқанда анау жұт дейді, сөйлеме, үндемей қал дейді. Бұған көп адамның шамасы жетпейді жігіттер. Күшті деген жігіттер бар ғой, қазір кейбір жігіттер бар ғой, мен ашулансам өз өзім ұстай алмаймын дейтін. Бұлар ең әлсіз адамдар. Қазір біздің өте әлсіздігіміз, бір қызығын айтайын. Омар радиаллаһу анху. Біздің тарихтар қызық емес қой енді. Омар радиаллаһу анхуның историясы. Бәдір соғысында Омар радиаллаһу анхуның ағасы мүшрікпен жекпе-жекке шығады. Мүшрік оны өлтіреді. Ойлаш, сіздің туған ағаңызды біреу өлтірген да. Сөйтіп уақыт өтеді. Бір күні Омар уже басшы болған. Абырой жетеді. Базарға келсе, баяғы ағасын өлтірген мүшрік бар ғой. Базарда сауда қылып тұр екен да. Омар жайлап соған барады ғой. Сонда ана отырып бірінші сөйлейді. Қарасаңшы, мұсылмандар бірін-біріне қалай сенімді болған. Ей, Омар, қандай жақсы болды сол кезде мен сен ағаңды өлтіргенім дейді. Ауыр сөз ба? Ол шахид болып жәннатқа кірді дейді. Егер ол кезде мен өлгенде, мен кәпір болып тозаққа түсіредім ғой, Омар дейді. Мен одан кейін иман келтіріп, сол соғыстан кейін иман келтіріп, Аллаға иман келтіріп, мен мұсылман болдым дейді. Омар айтады, Әлхамдулилла, менің дұшпанымды иман беріп, мұсылман қылып, маған бауыр қылған Аллаға сан шүкірлер айтам дейді. Шамаң жете ме осыған? Ағасын өлтіріп қойған адамды, мен мұсылманмын дегені үшін, сен менің бауырымсың деп жатыр. Біздің қазір бір-бірімізбен піш-піш-піш деп болмайтын нәрсеге санас жүргендердің бәрі мүшріктер емес олар. Өзіміздің бірге өскен мұсылман бауырлар. Бір жігітпен ұрысып қалсаң, ол ана жақтан біреулер шақырады, келетіндердің бәрі мұсылмандар. Мына жақтан шақырады. Олар да мұсылмандар, ә? Ал сөйтіп тұрады да бірін-біріне іледі ғой әңгімен. Кейбіреулер бар кәдімгі сондай жерлерге барып хадистен жіберетіндер де бар да. Бір жігіт бар енді. Бұрын күрескен жігіт еді. Бұрын сондай жерге барып таяқ жеп қайтатынбыз ғой енді. Бірге күрескен бала бар еді. Кейін сондай Құдайдың шешіп қойған нәрсесін шешем деп жүрген жігіт еді ол да. Сол айтады, қойсай бұндай десем, братан дейді, мен исламның шеңберінен шықпаймын дейді да. Сондай да бар екен да. Исламның шеңберінен шықпай, хадис Құранмен шешіп жүргендер де бар екен да көшеде. Субханаллах. Ай Алла. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям Ухуд соғысында екі тісі сынған дейді. Бет аузы қан жоса ұтылып отыр. Ең жақын досы. Қазір ондай дос жоқ. Қазір мына жерде ондай дос жоқ. Мейлі Алла үшін деп отырған адамдар бар шығар дос болып отқандар. Қайта біз құр сөз айтамыз. Біздің жігіттер Умрада да жүрміз да. Көп жігіттер бізге келіп сұрақ қояды. Анау жайлы не дейсіз, анау ұстаз жайлы не дейсіз. Өзіне керек емес сұрақтарда.
кейін мен одан сұрап отырмын, дәретте қанша парыз бар, сен білмейін дейді. Мен айтам, сен қияметте анау ұстаз жайлы сұралмайсың ғой сен. Сен қай жылғысың, кіммен сұлус еттің деп сұрамайды ғой сенен. Қай мектепте оқыдың деп сұрамайды. Біз өзімізге қажет нәрсені білмейді екенбіз ғой. Мен осы жерде отырмыз, жігіттер. Ең тақуалар отырып қой мына жерде, дұрыс па? Қалғандар бильярдта жүр ғой. Осыған барайыншы деген тақуалар отырып. Сұрақ. Алла үшін дос болайық деп жүрміз, е? Алла үшін дос болудың шарттары бар, кім біледі? Неге бізді осындай сұрақ мазаламайды, жігіттер? Қара. Алла үшін дос болу деген нәрсе бар ғой, е? Бұл просто кел дос боламыз деп бітесің болды, Алла үшін емес ол. Алла үшін дос болу дегеннің шарттары бар екен да, біз осы болғымыз келіп жүр. Неге біз осын бір осы қандай екен деген неге сізді сұрақ мазаламайды? Осы біздің достығымыз осы Алла үшін ба, жоқ әлде әшейін лахатрон ба бұл? Неге осын біз сұрап? Бір сахабамен табиінің сөзін айтайын. Осы бір сөз бізге жеткілікті әшейін. Ар жағында шарттар көп негізі. Бірақ осы біреу өзі біздің қазір маскамыз шешеді. Сахабаға табиін келіп айтады. Мен сізбен Алла үшін дос болғым келеді дейді. Сонда анау айтады. Сен Алла үшін сахабаларға табиіндер ешқашан жете алмайды. Сахабалар сияқты табиіндер ешқашан бола алмайды. Таба табиіндер. Табиіндер сияқты ешқашан бола алмайды. Ал таба табиіндер, қазір осы жерде отқан сіздер мен біздерді көрсе, олар бізді мұнафиқ деп айтады. Біз оларды көрсек жындылар деп айтамыз. Өйткені олардың күн көрістерін қараңыз. Айша анамыздың сөзі не дейді? Бірінші бидағатты мединеліктер бастады дейді. Қандай бидағат десе, олар күніне екі мәрте тамақ жейтін болды дейді. Бұл негізі бидағат. Пайғамбар сұлам уақытында екі мезгіл тамақ желінбеген. Айша анамыз айтып отыр. Бидағат дейді. Мединеліктер шығарған. Олар екі мезгіл тамақ. Мынау біздің бүгінгі 5-ші не 6-шы тамақ қой? Жеке өзімде да пол непкі деген болады. Бұдан кейін де қазір біз жатар кезде тағы бір нәрсе шұқыламасақ, түнде обязательно тұрамыз біз. Сонда анау сахаба айтады, сен Алла үшін дос бола алмайсың дейді. Табиінге айтып жатыр. Неге десе, Алла үшін достың бір ақ шартын айтайын дейді. Біріншісі, қалта бір болады дейді. Шыдайсыз ба? Қалта бір болады. Сіздің қалтаңызда 100 мың теңге тұр, мен сіздің досыңызбын Алла үшін. Просто маған бір ақша керек болды да. Мен сізбен ақылдаспаймын. Келем да, мына қалта тұрадыш деп қалтаға қол саламын да, 100 мың шығарып, 50 мың алып, қалған қалтаңа саламын да кете беремін да. Сен кәдімгі өліп қалған адам сияқтысың, сезбейсің тұрсың да. Тұра аласыз ба солай? Деп ананың қолын қайырып, учаскеге беріп жібересің ғой. Соны айтады, қалта бір дейді. Қалта бір. Бұны ансарлар көрсетті ғой, не деді? Мұхажирлер келген кезде. Сенінкі, үй сенінкі. Кәбізге біреу үй сенінкі десе ше, сразу әйеліңе сондайсың ғой, төсек орын дайында деп. Олар да бірақ оның үйін алмаған да мұхажирлерді. Олар өйткені мұхажирлерді ансарлардан артық болған дейді. Неге десе, ансарлар барын беріп тұр жартысын, а мұхажирлер барын тастап келген олар. Тастап келген олар. Алла үшін депше, өйтіп дүниесін алып кеткен емес, просто кейбір іш тастап кете салған. Абдурахман ибн Ауфтың айтады, беріп жатса, сен дүниең өзіңе, Алла разы болсын, сен маған базарды көрсет дейді, болды. Қазір бізге базарды көрсетсе, енді оборотқа кішкене ақша берсе дейсің ғой. Өйткені біздің басымыз жетпейді базар жұмыс істеуге ше, ол оборотқа ақша береді. Енді осыған алатын зат тауып бер дейсің ғой одан кейін. Ол зат тауып берсе, клиент тауып бер дейсің да. Неге бізді осындай сұрақтар мазаламайды? Жаңағы соғыстағы нәрсе ғой мен айтқым келгені. Соғыста пайғамбар сам қиналып тұрған кезінде Хамза радиаллаһу анху өлтірген ол жерде. Вахши Хамзаны өлтіреді. Хамза, білесіздер ма? Пайғамбар салсам ашық Кабаның түбіне барып намаз оқи алмаған. Хамза мен Омар иман келтіргеннен кейін барып ашық барып намаз оқуды бастаған ғой бұлар. Хамза бұл батыр адам ғой ол. Алланың арыстаны деген адамды содан айырылады. Ондай дос сіздер мен бізде жоқ, ондай дос. Сол кезде Омар радиаллаһу анху келіп айтады, ей Алланың елшісі, ана мүшіріктерге дұға қылсаңшы. Дұғасы қайтармайды ғой пайғамбар салсам. Дұға қылсаңшы, Алла тағала аналар жермен жексен қылсын да. Сонда пайғамбар салсам не айтқанын білесіздер ма? Ей Омар, олар менің туысқандарым ғой деп айтқан.
Омар радиаллаху анху сол жерде жағы қарысып қалды дейді, кәдімгі сөйлей алмай қалды дейді. Мүмкін емес, сенің жағыңды сындырып, досыңды өлтіріп, мұсылмандарды қырып, өздері мүшрік тағы да сондай зиян беріп кеткен адамдарға дұға қыл десе, олар менің туысқандарым ғой. Енді бауырым ғой деп айтпаған, өйткені бауыр ол кім? Мұсылман мұсылманға бауыр да. Ол арабтар еді, құрайштар еді. Егер ол кезде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Омардың сөзін тыңдап оларға дұға қылғанында Халид ибн Валид мүшрік болып өлер еді ғой. Өйткені ол жерді басқарып жүрген Халид ибн Валид радиаллаху анху еді ғой. Халид ибн Валид па? Халид ибн Валид негізі бәрі руластар ғой, туысқандар. Оның әкесі Валид ибн Мұғира деген кәпір болып өлген адам. Валид ибн Мұғира. Оның тарихы қиын бірақ оның. Ол кәпір болып өлген адам. Оған ескертілген негізі. Бірақ ол иман келтірмей кеткен адам. Абу Жахилдермен бірге дастархандас адам ғой енді. Сондай жағдай. Иә, жағдай сондай адамда ол. Валид ибн Мұғираның баласы ол Халид ибн Валид. Қараңыз, біздердің қазіргі бірін-бірімізбен сыйыса алмай ұрсып жүрген адамдар кімдер? Біріншіден мүшрік емес. Екіншіден ол сенің жағыңды сындырған жоқ. Үшіншіден ол сенің қасыңдағы ең жақын досыңды өлтірген жоқ. Біз соншалықты қазіргі еркектер соншалықты әлсізбіз. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сүннетімен жүргін келеді, бірақ пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям жағын ұрып тісін сындырған адамдарды кешіріп жатыр. Біздер сөздерді көтере алмай жатырмыз. Біз сөздерді көтере алмаймыз қазір. Адам нерв сойнап тұрған кезде. Мен жігіттер осы жерде намазхан жігіттер отырып қой. Сұрақ. Біз өзімізді намазхан. Мен бұрын былай сөйлейтін. Бірінші бастап қойған кезде қаттырақ келдік қой бәріміз енді. Мына намазхандар міне. Бейнамаздар деп сөйлейтінбіз да. Кейін қарасақ артымызда анау бейнамаз, намазхан деген екеуі олар қарайды ғой, бұл кім жайлы айтып жатыр деп. Артымызда мысал қылып өнеге қылып көрсететін намазхандар жоқ екен ғой. Міне намазхандар дейтіндер жоқ екен ғой. Мешіттің ішінде болмаса сыртта бәрі бір ит екен ғой сол. Міне сұрақ. Біздің өзіміздің дәрежеміз примерно білейік. Қол көтерейік жайшын. Намазда тұрсыз, сұрақ. Намазда тұрсыз. Дәретіңіз бұзылып қалды, не істейсіз? Намазхандар үш версия айтады. Біріншісі сәлем беріп шығасың, екіншісі намазды аяғына дейін аяқтайсың. Үшіншісі отырып қаласың дейді. Бұғып қалады, отырып қалды деп. Қайсысы дұрысына шығын? Сәлем беріп шығу. Біріншісі версия. Намазхан жігіттер отырып қой енді. Кім қандай версия айтады? Үшеуінің қайсысы дұрыс? Сәлем беріп шыққан дұрыс дейді. Ол сіздің қай мазхабта сіз? Мен айтқым келген жігіттер. Біз осындай нәрселермен айналысуымыз керек еді ғой. Биыл ораза ұстадыңыздар ма? Ораза ұстадық қой. Қанша парыз бар оразаның? Оразаның қанша парызы бар? Парыз деген нәрсе бір жігіт айтады. Бір жігіт айтады. Ат тұрсам күн шығып кетті дейді. Охо дедім де барып су ішіп өзім бекітіп алдым дейді. Не істейді енді? Білімсіздік көрдіңіз ба? Бұл парызды білмегеннен. Оразада қанша парыз бар? Жұмаға келеміз ба? Жұманың пятінші күні оқып отырсыздар ма? Жұмада қанша парыз бар? Намаздың қазіргі бір жігіттер отырды, 17 жыл намаз оқығанбыз дейді. Намаздың сыртқы ішкі парыздарын дырылдатып айтып бере алатын адам бар ма? Мен бұны жігіттер біреуді кемсітейін деп жатқан жоқпын. Біз өзіміздің дәрежеміз примерін білейік та. Біз осыны ойлансақ, біз әлі біреуге деп сөйлеуге әлі ерте екен бізге. Мынау нәрселер, мен айтып жатқан нәрселер бар ғой, сізге бізге білу фарыз нәрселер, бірақ білмейміз де әлі біз. Бірақ біз басқа адамдарға лешітеп жүрдік та. Короче, мен бейнамаз, мен намазхан, сен бейнамаз. Сіз намаз оқисыз. Анау намаз оқымайды. Не айырмашылығы бар? Еш нәрсе білмейсіз ғой. Не істеп жүргенін білмейсің. Оразаның фарызын білмейсің, бірақ дырылдап ұстап жүрсің. Оразаның үш фарызы бар. Үш фарызы бар. Ниет, уақыт, тыйылу да. Тыйылу деген бізде не бар? Алла тағала айтып жатыр: "Ла алейкум таттақун". Ораза ұстаңдар, мүмкін сендер тақуалыққа қол жеткізесіңдер. Неге біз оразадан шыққаннан кейін баяғы байқожаның таяғы болып жүрміз әлі? Неге өзгере алмай жатырық? Сөйтсек біз оразаны былай ұстаймыз. Біз асқазанды ораза қыламыз. Тыйылу деген нәрсе бар ғой, тыйылу.
тек ауызды тыю емес еді. Бізде білімсіз осыған жеткізді. Көзің тыйылу керек еді. Құлағың тыйылу керек еді. Өсектен тыйылу керек еді. Ғайбаттан тыйылу керек еді. Өтіріктен тыйылу керек еді. Харамға қараудан тыйылу керек еді. Харамды тыңдаудан тыйылу керек еді. Өсекті тыңдаудан тыйылу керек еді. Бірақ ораза күндері отырсаң намазхан жігіттер мешіттің алдына шығады. Сүйтетті талдай бастайды. Так, ана кім Петка? Петка адам емес. Шашка, сәл-сәл адам. Анау, ол тозақта. Мынау же, бұл жәннатта. Анау же, оны ойланып көреміз. Осылай біздің жігіттер отырып алып, кімнің қайға баратынын талдап отырады да. А пайғамбар салсам не деді? Ақыр хадиспен жүрміз ғой. Пайғамбар салсам айтты ғой, кейбір адамдардың оразасы әшейін аш жүргеннен басқа еш нәрсе емес деген бар ма? Осыны неге ойланбаймыз? Сонда бұл не айтып жатыр деп неге ойланбаймыз? Қараңыз, біз неге өзгере алмай жатырық десе, біз орындап жүрген не орындап жүргеніміз білмейміз біз. Тек міндет біздіңкі. Короче, бізде бәрі нормал. Ол біз сияқты имамдардың қателігі деп ойлаймын. Үйткен біз уағыз айтқан кезде осылай айттық қой. Намаз оқымасаңдар ертең тозаққа түсесіңдер ғой, деп уағыз айттық қой. Адамдар ойлады, намаз оқысақ болды жәннатқа кіреді екенбіз. Оқымасақ тозаққа түседі екенбіз деді, намаз бастады да, енді олар ойлады. Болды, біз жәннаттамыз. Ал анау, бейшаралар намаз оқымай жүрген. Олар тозақта деп ойлады. Сөйтіп енді оларға былай төбеден сөйлей бастадық та біз. Жоқ жігіттер. Қараңызшы, пайғамбар салам айтады. Тәкаппар адам жәннаттың иісін сезбейді дейді. Бірақ осы жерде бей намаз, намазхан деген сөз қолданған ба? Қолданбаған. Кімде кім шын ықыласпен лә иләһә илләлланы айтатын болса, түбінде жәннатқа кіреді. Бірақ бұл жерде де намазды қоспаған. Біз жігіттер жұмысымыз адамдарды намазхан, бей намаз бөлу емес. Қараңызшы, пайғамбар салам айтқан сөзі. Адам баласы көркем мінезділігімен, хотя бізде жоқ ол, көркем мінезділігімен күндіз ораза ұстаушылардың түнде намаз оқушылардың дәрежесіне жетіп алады деген. Осы жерде неге Алла Тағала пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бес уақыт намазды фарыз оразаны айтпады? Бұны сен өзің үшін орындайсың. Өзің үшін орындауға міндеттісің. Шын тақуалар не істейді? Шын тақуалар ораза ұстайды. Нәпіл оразаларды айтып жатыр. Бұған үлкен нәпсі керек. Түнгі намазға тұруға ше? Түнгі намазға тұруға тура төрттерде нағыз баяғана класстастар, одноклассницалар келіп деп бастап атқан кезде де оларды қимайсың да. Осы кезде өз өзін көтеру. Түнгі намаз өз негізгі түнгі намаз аты бір ғой, бірақ екіге бөлінеді өз. Қиямул ләйл дейді, тахаджуд дейді. Қиямул ләйл түнгі намаз. Ұйықтамай барып оқысаңыз оны көп адам істей алады. Екіншісі тахаджуд. Тахаджуд өзіңді ұйқыдан көтеру. Осыған біздің жігіттер шамасы жетпейді да көбінше. Мен өзім жайлы айтып жатырмын. Ақ пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам не дейді? Осы мұсылмандардың ішіндегі ең тақуалары бітеді. Сенде 200-ліктің белгісі қалай пайда болғанын білесің ба дейді. Қалай десе, саған күндізгі ораза ұстау, түнде намаз оқу ауыр тие бастайды дейді. Бұл онда сенде онда нифақтың пайда бола бастағаны дейді. Жүрегіңде нифақ дейді, жүрегіңде бол. Сенің исламда уже әлсіздік пайда болды ғой сенде. Сенде әлсіздік пайда бола бастаған қалай білгің келеді дейді ғой исламда. Сен саған күндізгі ораза, түнгі намаз ауыр келеді дейді. Сен орындай алмайсың дейді оны. Ең болмаса аптасына бір мәрте орындау бізге негізі міндет қой қазір. Міндет. Өйткені көбіміздің ата-аналарымыз дүниеден өткен. Ол бейшаралар бізге күніне бір күнде төрт рет тұратын түнде аптасына бір рет тұрып дұға оқуға жармаймыз да қалай ақысын өтемекшіміз? Қараңыз, пайғамбар салам осы екі адамды айтады. Бұл исламда ең тақуалар, сахабалар қандай болған? Күндіз көздері қып қызыл болатын болған. Өйткені олар түнде тахаджуд оқиды да. Бірақ олар біз құсап кеше түнімен тахаджуд оқып памдатқа ұйықтап қалыппын деп жүрмейді олар. Олар оны жасыратын болған, көзім ауырып тұрады деп жасыратын болған тақуалықтарын. Біздің қазір көзіміз қызармайды, қабағымыз істейді. Неге біз көбірек ұйықтап қоямыз да? Мынандай қабақтар істеп жүреді қазір. Осы екеуін айтып жатыр. Ең тақуа адамдар негізі осы екеуін орындайды да. Ал ең тақуалардың дәрежесіне адам көркем мінезімен жетіп алады дейді. Қияметте таразыға ең ауыр түсетін де осы көркем мінез. Сол үшін ағайындар, менің айтқым келетіні
намазхан жігіттер отырған болса, бұл намазхан бей намаз деп бөлмейік. Жалпы мұсылман бауырлар болды. Егер араңызда намаз оқи алмай жатқан бауыр орма, оған кемсітпеңіздер. Бәлкім ол сізден артық болар ертең. Мүмкін әлі ол сізге сабақ беретін жер. Қайдан білесіз? Алла тағала өзі өзгертеді. Не бір намазхан, ана намазхан бей намаз деп жүрген жігіттер жүр ғой. Бірегеуін көріп қалып, не болды десе, иман әлсіреп кетті. Жоқ. Иман әлсіреген кезде адам намаз тастамайды. Ол намаз қаза қылуы мүмкін, бірақ намаз тастамайды. Намаз тастап кету деген сөз астағфирулла бұл өте қиын нәрсе бұл. Иманың қашып кетпесін да, бастағаннан кейін. Сол үшін артық сөйлеп қоймайық жігіттер. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның ұстанғаны сен кішірей дейді. Хасан аль-Басри айтады. Сен көшеге шыққан кезде адамдарды жоғары өзіңнен көре алсаң, өзіңді адамдардан төмен санай алсаң, сен шынайы мұсылмансың дейді. Бізде бар ма бұл нәрсе? Біз өзімізді ақтап отырамыз ғой. Біз өзімізді ақтауға тырысамыз. Жігіттер, көркем мінезділікке. Өйткені қараңызшы, бір жерге келесіз де, мен еш нәрсе білмеймін, ей жоқ деп кішірейіп кетесіз ғой. Ешкім сізді жек көрмейді, ешкім сізбен ұрыспайды да. Бірақ бір жерлерде артық сөйлеп кетесіз ғой. Бұл адамдар сенің артыңда аңдып жүреді. Бір жерде бір айыбың ашылады ғой, бетіңе басады да сол жерде. Рас. Мынандай екен ғой, оказывается айтса деп. Пайғамбардың сүннеті, жігіттер, өзін төмен ұстау. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды білесіздер ме? 50 еркектің күші болған. Пайғамбарлар бар ғой, әшін адам емес олар. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды кәдімгі осы жерде қанша адам отырмыз? 50 еркектің күші болған бір өзінде. Бірақ сол заманның дәрежесінде. Сол заманның дәрежесінде, иә. Сол заман. Иә. И қаз біз сияқтылар бір 250-ге келетін жер. Жатып жерлерін. Сол кездегі сол уақыттағылардың да 50 адамның күші болғанда, бірақ пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям кішіпейілділігі. Ең соңғысын айтайын. Кім болсын, алдына келіп тұрған адам мүшрик па, мұсылман ба, үлкен ба, кішкентай ма, сөз бастайды ғой, соңына дейін тыңдайды екен. Біз ана біреу бізге келіп сөйлеп тұрса, ішіп алған ба или басқа дұрыс емес екенін байқасақ, тоқта, короче, мен білемін дейсің ғой, мен саған түсіндіремін өмірдің не екенін, мен саған түсіндірейін уақыт өткізбей, сен тоқта дейсің ғой, соңына шейін тыңдайды екен ғой. Және пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды атын атап, Мұхаммед дейді ғой саллаллаһу алейхи ва саллям. Бұлай не демегенде біз бүкіл денесімен бұрылып жауап береді екен. Ол қайта мұсылман шақырып тұрған мұсылман емес, қызық емес, пайғамбардың сүннеті. Егер де жігіттер шынымен пайғамбардың сүннетімен жүреміз дейміз ба, біліп алыңыз. Тәкаппарлық білім, күшпен, дүниемен, сұлулықпен, киіммен, жалпы өзіңізді біреуден артық санадыңыз ба, онда болды, сізде проблема бар онда. Проблема бар. Өйткені бізде көп жігіттер айтады, білесіздер ма? Құдайға шүкір, әйтеуір өзінше бір ана жақтан бір алкаш тауып алды, қаяқтан екенін білмеймін ше, сөйтіп айтады, анауда жүр ғой, мен одан гөрі дұрыспын ғой, әйтеуір намаз оқып жүрмін ғой деп. Сізде тәкаппарлық бар. Сіз неге мына жерде қар екеңдер отыр ғой, неге сіз өзіңіз сонымен салыстырып көрмейсіз? Ишак екен ғой дейсің ғой сонда өзіңе да. Бүкіл Құранды миына сыйдырып алғанда адамдар спокойно жүр да, бір жерде бір отыр жігіттер. Мен 5000 теңге бергенмін мешітке, мен 10 шипір бергенмін деп адамдар жыртылып отыр. Сөйтсе бір кейін айтады бір ағамыз, сол жерде 31 мешіт салған жігіт отыр екен деп отырды. А басқалар айтып отырды, мен 5000 теңге бергенмін, 10 шипір бергенмін деп жаным. Қарасаңыз, Алланың құдіреті да. Осылай өзіміздің сауабымыздан айырылып қаламыз. Біз білім алмай жатқан жоқпыз, алып жатырмыз. Білім бар бізде. Бізде соған амал жоқ, әдеп жоқ.